Казах радиосына 103 жыл. Осыған орай Астана медициналық университетінде мерекелік шара өтті. Онда студенттер мен ұстаздар қойылым қойып, көрермен ықыласына бөленді. Онда қазақ халқының талайлы тағдыры бейнеленді. Ұйымдастырушылардың айтуынша, қойылымға биология және технология кафедрасы ерекше атсалысқан. Осындай шаралар арқылы жастардың ауызбіршілігін арттыру, оларды үлкенге құрмет көрсетуге, тарихты бағалауға шақыру мақсатымыз, дейді ұйымдастырушылар. Бұлардың тәрбие жақ байланысты жаңағы болашақта өзінің жаңағы ата-анасын немесе әже аталарын жаңағы қарт үйіне тапсырып салмасын деген мақсатпен, жаңағы өзіндердің балаларын жетімдер үйіне тапсырмасын деген осы тақырыпта осы мәселені көтеріп отырмыз.